Ассалаумағалейкум, құрметті көрермендер. Бүгін біздер бір видео түсіреміз. Отбасы. Енді бұл менің анам. Болды, достар, біз бастаймыз. Анашым. Ау, балам. Мына үйде неше сомға алдыңыз? 100 мыңға алдым. 100 мыңға? Бір түрлі үйді ма? Алмаз ғой, алмаз. А, 100 алмаз ба? Мен болсам мына үйді мен 10 алмазға алып беру деп саудаласатын едім. Сіз саудаласпадыңыз ба? Жоқ. Бұл күшті үй ғой. Заттары бар, туалеті бар. Туалеті бар дейсіз бе? Иә. Ана. Тамақ жеп алайық. Мына жердің тамақтары осы үшін ақша төлеген екенсіз да. Мә, анашым, ұйықтайық, жүр. Қарып жейсің бе, балам, қарып? Жоқ, жемеймін. Анашым, ұйықтайықшы. Жүр, ұйықтайық. Ұйықтайық. Жеп алайын тамақ. Қане, жеп жатсыз ба? Желінбейді. Кеттік, балам. Айнаны сындырып қойдым, кешіресіз, анашым. Ештеңе етпейді, балам. Өзім қазір жөндеп аламын. Жақсы, анашым, ұйықтаңызшы, мен де ұйықтай жақтым. Ұйықтаңызшы. Айнаңыз бар ма сіздің? What the fuck? Жамансыз ғой сіз, анашым, жамансыз ғой. Досты, анашым. Анашым, одеяло жамылып ұйықтаңыз. Әдемі ұйықтап жатырсыз, мен де солай ұйықтаймын. Қайта мен одеяло жамылып ұйықтайын. Әй, үстіңде киім шешіп жатсың. Ой, үстімде киім шешіп жатайын. Шешіп жат. Шешіп жат. Не бәрі? Қарап жатқан болса сен. Ой, белім, мен ұйықтағым келіп тұр қатты. Ау, жамылып жатырсыз ба, анашым? Күлмекші, анашым. Мен сен жамылып жатқан жоқсың. Жамылып жатырмын, анашым. Анашым, азан болды, анашым. Ай, белім. Анашым. Анашым, магазинге барып маған шоколад алып қайттыңыз, шоколад, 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 шоколад. Осы жерде отырайық. Шоколад емес, маған көп ағаш керек. Содан мен не жасаймын деймін ба? Үй жасаймын өзіме. Ама, скелет. Скелет? Скелет деген не? Не, бұл сүйек қой, сүйек. Ататын ба? Иә. Кинолардағыдай ма? Иә. Менде қазір ару жарық бар. Ару жарық бар. Так, олардың көкешін шығарайық қазір. Көкешін, ей, ұрмаңызшы, ей. Әй, шығып отыршы. Вау, бұны алайыншы алмазына. Рахмет, тебе. Верстак бар ма, балам? Верстак? Анашым, өзіңіз жасап алсаңызшы. Міне, мен Үйде кеттім верстак. магазинге. Үйде верстак жоқ екенін білесіз ғой. Айқайламаңыз. Жамандық шақырмаңыз, анашым. Кешіре тұршы. Кешіре тұрмаймын сізді. Қайта кешірмеу керек сізді. Жамансыз, жаман. Ямансың, ямансың дейді. Анашым, менде көп заттар бар. Анашым, сізге қылыш берейін бе? Әй, сөйлей берме, отыршы. Бер. Жақсы, анашым. Отыр, басайын. Бере ғой. Бере ғой. Бердім ғой, анашым, өтірік сөйлемеңізші. Менің верстак. Ана, жаңа мен верстакты мен жасадым. Жақсы балам, рахмет. Ау, рахмет дегеніңіз не? Мен сіздің балаңызбын ғой, анашым. Анашым, мен киімді киіп шығамын, жақсы. Мен әдемі болып кеттім, е, қызым, балам. Вау, шапкаңыз әдемі екен. Рахмет. Үйде толып тұр ғой, анашым, ондай киім. Менен, анашым, менде күшті киімдер бар. Екі киім. Анашым, сізге киім жасап берейін бе? Болды, өзімде бар. Міне, әдемі ба, балам? Вау, алмазный отбасы, пролар отбасымыз бізде. Қане, көрейікші. Дыңның-ды-ды-дауш. Қызым, балам, құтқар. Пролар отбасымыз бізде. Өлтірдім, болды. Ей, менде сүйек бар, балам, сүйек. Сүйек? М? Итке беретін ба? Иә. Қане, қане, қане. Анашым, көрсетіңізші. Анашым. Міне. Мына магазинде мен сатып алдым. Рас ба, анашым? Иә. Енді мен қалған затымды ала берейін ба? Иә, тек қана бір зат ала ғой, балам. Сонша жинадым, ала ғой бәрін. Барлығын ба? Ағаш бар екен, анашым, бәрін алып тұрайыншы. Анашым, үй жасаймын, кеттім, анашым. Қора жасайсың, қора? Қора, иә, қора, қора, қора. Әй, әй. Биле, биле, жеңге, ортаға кел, биле. Қайналарым өзімнің билеуге келген. Десе жөн айтамын, достар. Ой, ол өлең маған жағады. Чё за психопат? Кім айтты? Жақсы, ештеңе. Анашым, мен өзіме үй жасаймын қазір. Мен де. Мен да? Сіздің үйіңіз бар ғой. Жасамаңызшы, анашым. Анашым, менде сүйек бар. Өлтірдің бе? Міне, міне, менде сүйек бар, міне. Анашым, анашым, менде сүйек бар. Лә-лә-лә, биле, биле, жеңге, ортаға Ей, тоқта, келе. е, сол жерде тұр. Қай жерде тұрайын? Сол жерде. Тұрдым. Муа. Әй, бетіме сүймең, ұят болады жеңге. Анашым, далада адамдар қарап тұр ғой. Әй, ұят болды ғой. Анашым, қайдасыз? Муа. Әй, сүйе бермең, мама. Вау, тас. Вау, тас, булыжник. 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 Тас кирка әкеп берем. Қазір өзімде кирка бар, анашым. А, анашым, жанып кеттім ғой. Сіз неге көмектеспейсіз маған, анашым? Анашым, анашым, алдым, алдым, анашым. Анашым, жәрдем берің. Жанып қалайын дедім ғой, анашым. Сіз қайда жүрсіз? А, не жүрсіз ба? Өліп қалсам, мен керек емеспін бе сізге? Жоқ, керексің. Алдым, анашым. Қазір мен тас алып жатырмын, тас. Анашым, тас алып тұрыппын, анашым. Бәрі жанып кетіп жатыр. Анашым, мен алып жатырмын. Үстім бірақ сонда да күймейді. Едіге, қайдасың? Ал. Әй, сен қара болып кеттің. Иә, білемін. Анашым, менде булыжник бар. Ё-моё, 6 булыжник. Біз 6 Едігенің қара. булыжникқа пеш жасайық Едігенің па? қара, едігенің қара. Анашым, сізді ұрып жіберейін бе? Лаваға түсіп өлесіз. Анашым, аш болып тұрған жоқсыз ба? Мен аштан өлдім. Сәлем. Сәлем. Анашым, анашым, үйге барып тамақ жейікші, аштан өлдім мен. Өзің жей бер. Жақсы, Осы мен өзім. аштан өлдім. Ұстар, аш. Ау, ау, ау. Анашым, аштан өлгесін ба? Түдүт, түдүт деп жатыр деймін. Анашым, Ау, бала. тамақ жейікші. Маған қарбыз жеймін, анашым, мен қарбыз. Қарбыз тәтті, қарбыз. Иә, қарбыз маған ұнайды. Анашым, қашан істейсіз? Анашым, мен терлеп кеттім, мына киімді шешсем болады ма? Ха? Анашым, достар, осымен біздердің фильм аяқталды. Әрине, лайк басып, комментарий жазыңыздар. Ендеше, сау болыңыз, көрші, жаман-жаман көрші.